қайырлы күн оқушылар, бүгінгі сабағымызда көру мүшесінің құрылысымен танысатын боламыз. Адам қоршаған ортаны сезім мүшелері арқылы қабылдайды. Оған көру, есту, сипап, сезу, иіс сезу, дәм сезу жатады. Қоршаған әлем туралы ақпараттың басым бөлігін біздер көру мүшесі арқылы қабылдаймыз. Көру мүшесі қосымша бөліктерден және көз алмасынан тұрады. Қосымша бөліктеріне қас, қабақ, кірпік, жас бездері, бұлшықеттер жатады. Көз алмасы үш қабықтан және оптикалық жүйеден тұрады. Көздің сыртын тығыз дәнекер ұлпадан тұратын ақ қабық қаптайды. Міне балалар, мынау ақ қабық. Көздің алдыңғы бөлігі шыны тәрізді алға қарай шығыңқы болып келеді. Оны біз қасан қабық деп атаймыз. Қасан қабық жарық сәулесін ішке өткізеді және көзді ұсақ бөлшектерден қорғайды. Қасан қабық рецепторларына жанасқан кезде жас рефлексі іске қосылады. Сөйтіп жас сұйықтығы бұл жаңа қасан қабық бойымен тітіркендіргішті жуып шайып жібереді. Ақ қабықтың негізгі қызметі бұл көзге пішін беру және қасан қабық арқылы өтетін ірі бөлшектерді, мысалы ағаш жаңқасы, темір үгіндісі сияқты заттарды ұстап қалу. Бұл ақ қабыққа көзді қозғалтатын бұлшықеттер бекінеді. Ақ қабықтың біздер негізгі бөлігін айнаға қараған кезде байқауымызға болады, иә? Көздің екінші қабығы бұл тамырлы қабық. Міне балалар, мынау тамырлы қабық. Тамырлы қабық көзді қоректік заттармен және оттегімен қамтамасыз етеді. Тамырлы қабықтың ішкі бөлігі артық жарық фотосезімтал рецепторларын зақымдамауы үшін қара түсті болып келеді. Тамырлы қабықтың алдыңғы жағы нұрлы қабық. Нұрлы қабық бұл пигментке бай, яғни көздің түсі осы нұрлы қабыққа байланысты. Нұрлы қабықтың ортасындағы тесік бұл қарашық. Қарашықтың көлемі нұрлы қабықпен реттеліп отырады. Егер жарық өте көп болатын болса, қарашық кішірейеді, жарық аз болатын болса, қарашық ұлғаяды. Көздің үшінші қабығы бұл торлы қабық. Міне балалар, бұл торлы қабық. Торлы қабықта жарыққа сезімтал рецепторлар орналасқан. Торлы қабықтың шеткі жағында таяқшалар орналасқан. Таяқшалардың саны едәуір көп. Бұнда сезімтал зат родопсин болады, және бұлар ақ және қара түсті қабылдайды. Сол себепті біздер қараңғыда, ымыртта жақсы көреміз. Торлы қабықтың ортасында түрлі түсті қабылдайтын құтышалар болады. Құтышалардағы сезімтал зат иодопсин болады. Құтышалар бұлар жарықтың қатысымен түрлі түсті қабылдайды. Құтышалар сары дақты құрайды. Сары дақта құтышалар болады да, таяқшалар болмайды. Сонымен бірге торлы қабықта көру жүйкесінен шығатын жерде, міне балаларына көру жүйкесі, осы көру жүйкесінен шығатын жерде соқыр дақ болады. Соқыр дақта құтышалар да, таяқшалар да болмайды. Сол себепті бұл жерге түскен бенені рецепторлар қабылдамайды. Енді көздің оптикалық жүйесіне келейік. Көздің оптикалық жүйесіне қандай мүшелер кіреді? Бұған алдыңғы камера, көз бұршақ және шыны тәрізді дене жатады. Енді алдыңғы камера қайда орналасқан? Міне балалар, мына қасан қабық пен нұрлы қабықтың ортасында алдыңғы камера орналасады. Ал енді нұрлы қабық пен көз бұршақтың ортасында артқы камера орналасқан. Бұл камераның кеңістігі суға толы ылғалмен қамтылған. Бұл жердегі сұйықтық көздің ішкі қысымын реттейді. Егер де көздің қысымы көтерілетін болса, адам глаукома деген ауруға шалдығуы мүмкін. Алдыңғы камера бұл жаңағы алға қарай шығыңқы болып келеді. Бұл көздің ішкі бөліктерін қорғайды және бұнда жарық сәулесін бұл сындырмайды, яғни өзгертпейді. Алдыңғы камераның негізгі қызметі бұл көзге пішін беру және көздің ішкі бөліктерін қорғау. Одан кейінгі көздің екінші оптикалық жүйесіне көз бұршағы
жатады. Балар, мынау көз бұршағы. Көз бұршағы негізінен бұның қызметі жаңағы бейненің алыста немесе жақында орналасуына байланысты ол қисықтығын өзгертеді. Яғни аккомодацияға бейім деп айтамыз. Осы көз бұршақ мына жерде кірпік бұлшықеттеріне бекінеді. Осы кірпік бұлшықеттері арқылы ол өзінің қисықтығын өзгертіп отырады. Жас ұлғая келе мына кірпік бұлшықеттерінің жаңағы не істеуін созылуына байланысты көз бұршақ өзінің эластикалығын жоғалтады. Сол себепті адам нашар көре бастайды. Енді одан кейінгі көздің үшінші оптикалық жүйесі бұл шыны тәрізді дене. Міне мынау шыны тәрізді дене. Шыны тәрізді дене бұл жаңағы коллоидты болып келеді. Бұнда қан тамырлары жоқ. Бұнда күн сәулесі өзгермей тор қабыққа өтеді. Енді келесі суретке назар аударайық балалар. Мына жерде біз не көріп тұрмыз? Біздер білеміз, көздің негізгі маңызды қызметі бұл көру өткірлігі, иә? Егер де бейне тор қабықта қалыптасатын болса, мұнда адам қалыпты көреді, иә? Міне, бейне тор қабықта қалыптасып тұр. Ал енді мына жерде бейне тор қабықтан кейін қалыптасып тұр. Яғни бұны біз қырағылық деп атаймыз да, немесе алыстан көргіштік. Ал егер де бейне тор қабыққа дейін қалыптасатын болса, онда ол жақыннан көргіштік, немесе оны біз сығырлық деп атаймыз. Басқаша біздер оны миопия деп те атаймыз. Бұл жаңағы жас балаларда көбірек кездеседі. Енді бұл жаңағы көздің бұзылуын қалай реттеуге болады? Мына жерде балалар біз көріп тұрмыз, екі жағы ойыс линзы. Бұл екі жағы ойыс линзы жарықты шашыратады. Осы ойық шашыратқыш линза арқылы сығырлықты реттеуге болады. Ал екі жағы дөңес жинақтаушы линза арқылы қырағылықты реттеуге болады. Сонымен біздер қалай көреміз деген сұраққа қалай жауап береміз? Яғни жарық мына көз бұршағы арқылы, қарашық арқылы көз бұршағына өтеді. Көз бұршағы жаңағы заттың алыс тұрғанына немесе жақын тұрғанына байланысты өзінің қисықтығын өзгертеді. Одан кейін торлық қабықтағы жаңа құтышалар мен таяқшалар келген импульстерді хабарлама ретінде миға жібереді. Ал мида осы ақпараттар талқыланып, ол бейне болып қалыптасады. Бәрімізде жақсы білеміз, көру орталығы бұл үлкен ми сыңарларының шүйде бөлігінде орналасқан. Ендеше балалар, біздер осы жаңа өтілген материалды кішкене пысықтап жіберейік. Біздер мына оқушылар өздеріңізше сұрақты жауап беру отыруларыңызға болады. Мына төмендегі бағандардың өсуіне байланысты біздер жауаптың дұрыс немесе бұрыс екендігін көруімізге болады. Егер жарық жасыл түс өсетін болса, жауабымыз дұрыс, қызыл түс өсетін болса, жауабымыз қате деген сөз. Нұрлы қабық қарашық мөлшерін реттейді. Бұл дұрыс, иә балалар, иә? Міне жасыл түс өсті. Тамырлы қабық алдынан нұрлы қабықты түзеді. Бұл да дұрыс. Ақ қабық тығыз эпителий ұлпасынан тұрады дейді. Ақ қабық қандай ұлпадан тұрады? Дәнекер ұлпасынан тұрады, иә? Яғни біз оған жоқ деп жауап беруіміз керек. Міне тағы да көріп тұрсыздар, жасыл баған өсіп жатыр. Көздің оптикалық жүйесіне қарашық кіреді дейді. Көздің оптикалық жүйесіне қарашық кірмейді. Оған алдыңғы камера, көз бұршақ және шыны тәрізді дене кіреді, иә? Яғни біз оған жоқ деп жауап береміз. Көз бұршақ аккомодацияны қамтамасыз етеді. Иә, жаңа айттық біздер, бұл жаңағы қисықтығын өзгертіп отырады көз бұршағы. Шыны тәрізді денеде қан тамырлары бар дейді. Балалар, шыны тәрізді денеде қан тамырлары жоқ. Онда ол коллоидты болып келеді, иә? Қан тамырлары бар дейді, яғни жоқ дейміз біз оған. Жақыннан көргіштікте бейне тор қабыққа дейін қиылысады. Иә, бейне тор қабыққа дейін қиылысады. Қырағылық кезінде екі жағы ойыс линза қажет дейді.
Келісеміз бе балалар? Жоқ. Екі жаға ойыс линза, бұл шашыратқыш, бұл сығырлық кезінде. Жаңағы сығырлықты реттейді, ал қырағылықты реттеу үшін екі жағы дөңес, жинақтағыш линза қажет. Сол себепті біздер бұған жоқ деп жауап береміз. Міне балалар көріп тұрмыз, біздің жауабымыздың барлығы да дұрыс. Тағы да келесі тапсырмаға назар аударайық балалар. Яғни мына жерде балалар қалып қойған сөздер бар. Сіздер өздеріңіз орындарыңыздан белгілеулеріңізге болады. Сонан біздер оны тексере аламыз. Яғни көздің алдыңғы бөлігінде мөлдір қандай қабық орналасқан? Қасан қабық орналасқан, иә балалар? Тамырлы қабық көзді қоректік заттармен және немен қамтамасыз етеді? Оттегімен қамтамасыз етеді, иә? Тор қабықта жарыққа сезімтал рецепторлар, яғни таяқшалар мен құтышалар орналасқан. Таяқшалар ақ пен қараны, яғни ал құтышалар бұлар жарықта түрлі түсті қабылдайды. Оптикалық жүйеге қандай мүшелер кіреді? Алдыңғы камера, көз бұрша және шыны тәрізді дене жатады. Қасан қабық пен тырнаның арасында дөңес кеңістік алдыңғы камера болады дейді. Қасан қабық пен нұрлы қабықтың арасында алдыңғы камера болады, иә? Бұл алдыңғы камера көздің ішкі бөліктерін қорғайды дедік, иә? Яғни оптикалық жүйенің бірінші бөлімі. Көз бұршақтан кейін үшінші оптикалық жүйе шыны тәрізді дене орналасқан. Қырағылықты екі жағы дөңес, яғни жинақтаушы линзаның көмегімен үйлестіріледі. Көздің кең таралған жұқпалы ауруы дейді. Бұл қандай ауру балалар? Конъюнктивит. Енді сіздер өздеріңіз орындарыңыздан осы сөздерді қойып шықсаңыздар, біздер бұны былай тексерейік. Міне балалар, жауаптарыңызды тексере аласыздар. Яғни жауаптарыңыз дұрыс па, жоқ па көре аласыздар, иә? Осымен балалар, біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сабақ түсінікті деген ойдамын. Сау болыңыздар, назарларыңызға рахмет.